Армысыз құрметті көрермен, бірінші қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айнұр Азаматқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына тоқталсақ. Саран қаласында алғашқы қазақстандық көлік дөңгелегі шығарылды. Жылына 3,5 миллион дана шина шығаратын зауыт келер жылдың 3-90-ына қарай толық қуатында жұмыс істейді. Қарағанды облысында жастар үшін жұмыссыздық пен тұрғын үй өзекті мәселеге айналып отыр. Өңір бойынша 3000-ға жуық адам сауалнама толтырды. Қаламызда Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысы Шәріп Харисовты еске алуға арналған грек-рим күресінен турнир бастау алды. Жарысқа ел спортшылары мен Қырғызстан жастары қатысып жатыр. Кеше мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев үкіметтің кеңейтілген отырысына қатысты. Онда еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуының қорытындыларын талқылады. Қордаланған мәселелер де аз емес. Жақында Екібастұздағы апат бұл саладағы жағдайдың қаншалықты елеусіз екенін көрсетті, деді президент. Қасым Жомарт Тоқаев Петропавл, Теміртау, Степногорск, Балқаш, Қарағанды, Ақтөбе және Риддер қалаларындағы бір қатар апат әкімдер, министрлер және ең бастысы меншік иелер тиісті жауап бермегенін баса айтты. Ал жақында Екібастұзда болған төтенше жағдай бұл саладағы ахуалдың қаншалықты күрделі екенін айқын көрсетті. Қызметкерлердің жауапсыздығы, бақылау жүйесінің қауқарсыздығы мыңдаған адамды жылусыз қалдырды. Жауапты қызметкерлер қысты қалыпты режимде аман есен өткіземіз деп есеп берген. Бірақ іс жүзінде жағдайдың қалай болып жатқанын көріп отырсыздар. Павлодар облысының әкімі өз өтінішімен қызметінен босатылды. Ал құзырлы мемлекеттік орган энергетика министрлігінің ешқандай әрекетін көрген жоқпыз. Бұл мекеме апатқа селқос қарап, бейтараптық танытты, деді мемлекет басшысы. Сондай-ақ төтенше жағдай қызметтерінің жұмысы да дұрыс жолға қойылмаған. Президент жылу желілерін жөндеуге 3 жыл уақыт берді. Осы мәселелерді шешуді үкіметке тапсырды. Мемлекет меншігіндегі электр нысандары бюджет есебінен жөнделуі тиіс. Жекеменшік нысандарда инвестициялар тарифі бағдарламасы бойынша өз қаражаты есебінен жаңартуға қажет. Комиссия дұрыс жұмыс істемей тұрған 19 жылу электр орталығын анықтады. Бұларды шұғыл жаңғырту қажет. Алдын ала есеп бойынша оған шамамен 90 миллиард теңге керек. Бұл қаражат әрине энергетикалық кәсіпорындардың тарифтік сметасында ескірілгені жөн. Тоқаев өндірістік жарақат тақырыбына да тоқталды. Мемлекет басшысы адам өлімімен аяқталатын жазатайым оқиғалар жиілеп кеткен ArcelorMittal Теміртау компаниясына қатысты әділ әрі шұғыл шаралар күтетінін жеткізді. Речь идет в том числе о компании ArcelorMittal Теміртау. Биылғы 11 айдағы өндірісте 1124 адам зардап шекті. Оның 157-сі қайтыс болды. Кейбір кәсіпорында адам өліміне әкеп соқтыратын апаттар тым жиілеп кетті. ArcelorMittal Теміртау компаниясы осының айқын дәлелі. Онда 2006 жылдан бері 20-дан астам адам апат болып, 100-ден астам азаматымыз қазаға ұшырады. Биылдың өзінде 14 адамнан айырылып қалдық. Өткен аптада тағы бір жұмысшы опат болды. Мемлекеттік органдар мен қоғамдық ұйымдардың есебіне қарасақ, компания еңбек, экология және салық заңнамасын бел басып отыр. Инвестициялық міндеттемелерінде орындамай, қоғам әділ, қатаң және шұғыл шаралар қабылдауды талап етіп жатыр. Бұл мәселені үкімет басшысы тікелей бақылауда ұстайды. Мемлекет басшысы азаматтардың үкіметпен барлық деңгейдегі әкімдердің жұмысына көңілі толмайтынын да баса айтты. Өйткені жағдай ушығып, халықтың өмір сүру сапасы төмендеп барады. Ал үкіметтің негізгі міндеті еліміздегі экономикалық мәселелерді шешумен айналысу. Кездесу барысында Қасым Жомарт Тоқаев азық-түлік қауіпсіздігіне де тоқталып, ондағы мәселелерді жіті бақылауда ұстауды тапсырды. Айнұр Шалғынбай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Саран қаласында алғашқы шинаны шығару рәсімі өтті. Шараға Қазақстан Республикасының премьер-министрінің бірінші орынбасары Роман Скляр мен облыс әкімі Ермағанбет Бөлекбаев қатысты. Құрметті меймандардың қатарында Татарстан президенті Рустам Миниханов та болды. Кәсіпорында қонақтарға жобаның барлық кезеңдері таныстырылды, содан кейін олар негізгі өндірістік цехтарды аралады. 3, 2, 1. Первая эксклюзивная шина. Ваши волны, аплодисменты!
Саран қаласындағы шина зауытының құрылысы өткен жылдың сәуір айында басталған еді. Бүгін міне кәсіпорында алғашқы қазақстандық көлік дөңгелегі іске қосылды. Жобаны Алюр компаниялар тобы және Татнефть бірлескен кәсіпорны Каматайрес Кизет жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүзеге асырды. Зауыттың өндірістік қуаты бірінші кезеңде жыл сайын 3,5 миллион көп бейінді шинаны құрайды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев Татарстан республикасымен жан-жақты ынтымақтасты дамытуға ерекше мән беруде. Сол ретте бұл шараға Татарстан республикасының президенті Рустам Нұрғалиұлы Миннихановтың жеке қатысуы үшін шын ризашылығымды білдіремін келеді. Бүгін біздің облысымызда тарихи маңызды күн. Облысымызда осындай үлкен заманауи завод ашылып жатыр. Мыңнан астам жұмыс табат болды. Осы жерде біздің қарағандылықтар 300-ден астам Татарстан республикасында оқып келді. Біз өте қуаныштымыз. Шинаға қажет өнімнің барлығы Татарстаннан жеткізіледі, бірақ болашақта жергілікті өндірушілердің де сұранысқа сай бейімделетін мүмкіндігі бар. Алдымен жеңіл көлік шиналарына басымдық берілсе, одан кейін ауыл шаруашылығы техникаларының да дөңгелегі шығарыла бастайды. Өз кезегінде Рустам Миниханов Ресей мен Қазақстан басшылығына Татарстан-Қазақстан ынтымақтастығын дамытуға қолдау көрсеткені үшін және жобаға қатысқандарға алғысын білдірді. Казахстан был и остается нашим одним из ведущих зарубежных партнеров. Казахстан Татарстан республикасының жетекші шетелдік әріптестерінің бірі. Ынтымақтастығымыздың жыл сайын кеңейіп келе жатқанына қуаныштымыз. Зауытта 1100-ден астам жоғары білікті жана жұмыс орындары құрылатын болады. Бүгінгі күн әзірге 360 маман қызмет жасауда. Олардың тең жартысы Нижнекамск шина зауытында білімдерін жетілдіріп жатыр. Ал 100-ге жуы қызметкер тағылымдамадан өтіп келген. Солардың бірі Валерия Чеканова. На шинозавод пришла сразу после университета. Шина зауытына жоғары оқу орнын бітіре сала келдім. Мені бірден Нижнекамск шина зауытына тәжірибе жинау үшін жіберді. Онда барлық қажетті дайындықтан өттік. Міне 1,5 жылдан кейін өз жұмыс орныма оралып, қызметіме кірістім. Осы жобаны іске қосуға қосқан үлесім үшін марапатталдым. Шара соңында халықаралық жобаны іске қосуға қосқан үлесімен еңбегі үшін бірқатар қызметкерге құрмет грамоталары табысталды. Айта кетсек, өндірістік цикл жетекші әлемдік өндірушілердің 126 негізгі технологиялық және 528 қосалқы жабдықтарын қамтиды. Жобаға салынған инвестицияның жалпы көлемі шамамен 22,7 миллиард рубльді құрады. Айжарқын Сейсен, Исмаил Әбдірәсіл, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының жастар жөніндегі басқармасы жастар арасында сауалнама өткізді. Естеріңізге сала кетсек, бұл жыл бойы ұйымдастырылып отырады. 14-28 жас аралығындағы қала тұрғындарының қазіргі таңдағы проблемалары белгілі болды. Енді оларды шешу жолдары қарастырылады. Арнайы брифинг барысында сауалнама қорытындысы бойынша жасалған баяндама таныстырылды. Әлеуметтік зерттеулердің басты мақсаты облыс жастарының әлеуметтік саяси көзқарастары мен көңіл күйлерін құндылық бағдарларын анықтау болып табылады. Сонымен қатар Қарағанды өңірінде мемлекеттік жастар саясатын жүзеге асыруды ұйымдастыруды жетілдіру және тиімділік деңгейін арттыру үшін практикалық ұсынымдар әзірлеу. Жаңағы өткізілген әлеуметтік зерттеудің нәтижесінде біз жаңа проблемаларды анықтап жастарға қатысты ары қарай жұмысты жалғастырамыз. Өзекті проблемалар қазіргі таңда жастарда қандай өзекті проблемалар туындайды? Ол жаңағы жұмыспен қамту болсын, үй тұрғын мәселесі болсын, жаңа білім саласында мәселесі болсын. Осы бағытта біз осы жұмысты жүргіземіз. Облысымызда жастар арасында тұрғын үй және жұмыссыздық мәселесі өзекті болып отыр. Сауалнамаға сәйкес тұрғындар осы екі проблеманы маңызды деп көрсеткен. Қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер, көптеген зауыттар ашылып жатыр. Мысалы келтірсек, ол Саранда ашылған автодөңгелек өндіру зауыты. Қазіргі таңда 250-ден астам жас оқудан өтіп, осы зауытқа жұмысқа орналастыратын болады. Биылғы жылы бірінші рет жаңағы жастарға арналған жеңілдік ипотека бағдарламасын жүзеге асырдық. Ол осы бағытта енді келесі жылы жұмысты күшейтіп, ары қарай жалғастырамыз осы бағдарламаны.
Сондай-ақ сауалнамаға сәйкес қазіргі уақытта жастар отбасы құруға асықпайды, немесе ажырасуды қолдайтын көрінеді. Айтуларынша, қазір бұл қалыпты жағдайға айналған. Осыған орай жастар ресурстық орталықтарында арнайы психологтар жұмыс жасайтын болады. Дидар Қалқатайқызы, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысын газдандыру жалғасуда. Бүгінгі таңда көгілдір отында тарату желілері Қарағанды мен Теміртаудағы 2000 үйге жеткізілді. Бұдан бөлек өңірде тұрғындарды сапалы ауызсумен қамтамасыз ету мәселесін шешу бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. 2022 жылдың соңына дейін 4000 үй орталық газға қосылу мүмкіндігін алады. Келесі жылдан бастап Шахтинск, Саран, Осакаров және Абай аудандарында көгілдір отынмен жабдықтау желілерінің құрылысы басталады. Сонымен қатар облыста тұрғындарды сапалы ауызсумен қамтамасыз ету мәселесін шешу бойынша жұмыс жүргізілуде. Мәселен, 2025 жылға дейін бұл қызметті тұрғындардың 100% алуы тиіс. Қазір орталықтандырылған сумен жабдықтауға қала халқының 98,2% және ауыл тұрғындарының 91,4% қол жеткізе алады. Жылу қуаттарының тапшылығы мәселесін шешу үшін Қарағандыда 3-ші жылу электр орталығында 3-ші жылу таратқыш салынуда. Жобаны іске қосу оңтүстік-шығыстағы жаңа ғимараттарда жылумен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Және тұтастай алғанда қаланы жылумен жабдықтау сенімділігін арттыруы тиіс. Алда шағын жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Ақпаратты хабар тарату демеушісі Еламет компаниясымен Алмак Плюс физиотерапиялық аппараты. Алмак Плюс артрит, артроз және остеохондрозға көмектеседі. Артриттің, артроздың, остеохондроздың өршуін жеңілдету және ұзақ мерзімді тұрақты ремиссиясын сақтауға қабілетті. Буындар мен омыртқаның ауырсынуын жеңілдету және қабынуды азайту үшін қолданылады. Жедел кезеңде қолдануға рұқсат етілген жалғыз физиотерапиялық құрылғы. Қаланың дәріханаларынан сұраңыз. 5555 шақырым, 55 күн, 5-ші қыркүйек, 150 жылдық мерейтой. Бұл бүгінде еліміздің бір қатар бақ құралдарында әлеуметтік желіде жарияланған цифрлар. Бұл жерлесіміз Ернат Мелісұлының ұлт ұстазы Ахмет бабамызды мерейтойына орай бағындырған белесі. ЮНЕСКО көлемде тойланып жатқан Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығына арналған халықаралық велошеру Бөкетов университетінің тарих факультеті өткізіп жатқан алаш апталық аясында шықталды. Жазира Есенханқызы тарқатсын. 5-ші қыркүйекте Қостанай облысында Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық ЮНЕСКО көлемінде тойлануы тиіс мерейтойы өткізілмей қалды. Білесіздер, дәл сол күні сол өңірде алапат орман өрті болды. 27 мың адам атылған, 37-нің қасіреті дерсіз. Дегенмен мерейтойға орай ел азаматы, журналист, аудармашы, веломарапоншы Ернат Мелісұлы екінің бірінің қолынан келмейтін тарту жасады. Президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев барады Торғайға. Бүкіл осы әлем бойында отырған тұлғамызды бүкіл республикалық деңгейде тойлайды, атап өтеді деп отырған кезде, ана 400 шақырым жердегі Аман Тоғай деген жерде, Әулегөл деген жақтан өрт шықты да, орман өрті шықты да, ол тойланбай қалды. Сол жерде ешкім келмеді. Үкімет басшыларынан, облыс басшыларынан дәл туған күнде, дәл 150 жасқа толған күнде ешкім келмеді. Қаншама күйіз үй тігілген, қаншама ат жарысқа адамдар әкелген, қаншама балуандар келген, бүгінін шегеріп тастады. Алдын ала жоспарланғандай марафон 5-ші қыркүйек ұлт ұстазының туған күні, туған жері Қостанай облысы Жангелді ауданы Ақкөл ауылынан басталып, Түркияның Ыстамбұл қаласында Мұстафа Өзтүріктің зиратында аяқталды. Сапар 55 күнге созылып, 5555 шақырым еңсерілді. Неге біз 5-ші және 13-ші желтоқсан аралығында өткізіп жатырмыз? Өйткені 1917 жылы Орынбор қаласында 2-ші жалпы қазақтық съезі осы күндер арасында болған болатын. Сондықтан да осы жерде алаш автономиясы, алаш орта үкіметі құрылып, оның тұңғыш төрағасы Әлихан Бөкейхан болып сайланған болатын. Сол күндер арасында біз алаштың насихаттау, қазіргі таңда жастардың алаштың идеясы деп айтамыз, алаштың идеясын тәуелсіз Қазақстанда насихаттау, оны дәріптеу мақсатында осы іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр.
Қарағанды қаласы әкімдігінің қолдауымен 14-ші қарашадан 14-ші желтоқсан аралығында алаш айлығы өтіп жатыр. Бұл айлық былтырғы жылғы 5-ші 13-ші желтоқсан аралығында Евней Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды университеті тарих факультеті өткізген апталықтың заңды жалғасы. Қолдау тапқан осы апталық оқу орнында биылда бірқатар шараның өтуімен айшықталды. Тұлғаларды ұлықтаудың дара жолы дәрісінің кезекті қонағы Ернат Мелісұлы сапары жайындағы түйгендерімен тыңдаушыға ой сала сөйледі. Көзі тіргесінде армандапты, өлеңдерінде бар, шіркімен ақ көлде жатсам ғой деп. Әр адам, әр қазақпын деген адам өзінің ата мекенінде, өзінің ата жұртында мәңгілік мекенін тастап сол жерге жерленсем деп армандайды. Мынау жер, ұланбайтақ жер қалай сақталып отыр? Сондай әруақтардың біздің 77 атамыздың молалары жатқандықтан қазақтың батырлары, жігіттері сол моланы біз жауға таптатпаймыз деп солай қорғаған. Қай кезде де насихат жасап жүретін Ернат Мелісұлы кездесуге ерекше жейде киіп келіпті. Онда Қарағандыда көптен бері айтылып жүрген тұрғындар гармошка атап кеткен үйдің төбесіндегі жазуды «Қазаққа қызмет қылмай қоймаймын» нақылымен өзгертсек деген идеяға қолдау білдіріп келгенін көруге болады. Жазира Есенхан, Сергей Высоккоссов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыз жалғастырамыз. Қарағанды облысында 700-ден астам автобус жүргізушісі жауапқа тартылды. Облыста автобус жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілді. Оның мақсаты жол апатын азайту, жолаушылар мен жүк тасымалдауды жүзеге асыратын жүргізушілердің мәдениетін арттыру. Автобус профилактикалық шарасы барысында 778 жүргізуші жауапкершілікке тартылды. Маневр жасау ережесін бұзған үшін 169 тұлға хаттама толтырды. Сондай көлік құралын басқару кезінде телефон пайдаланған 100 нормалар мен стандарттардың талаптарына сәйкес келмейтін көлікті басқару бойынша 58 жолаушылар мен багажды тасымалдау ережесін бұзған үшін 19 адам тіркелген. Бұл ретте полиция қызметкерлері жедел шара барысында автобусты мас күйінде жүргізудің бірде-бір фактісі анықталмағанын атап өтеді. Тәртіп сақшылары мұны полиция қызметкерлерінің автотұрақтарда жүргізетін профилактикалық жұмыстарымен байланыстырып отыр. Автобус жедел профилактикалық іс-шарасы аясында көліктік бақылау инспекциясы мемлекеттік кірістер органдары мен жұртшылық өкілдерінен құралған бірлескен мобильді топтар заңсыз жол тасымалдаушыларын анықтау жұмыстарын жүргізді. Жол қозғалысы ережелерін өрескел бұзу фактілерін тіркеу шаралары күшейтілді. Қарағанды облысының санитарлық қызметіне жаңа автокөліктердің кілттері табысталды. Республикалық бюджет есебінен алынған темір тұлпар өңірдің басқармаларына бөлінді. Қарағанды облысы бойынша санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті 8 жаңа «Шевролетке» ие болды. Бұл республикалық бюджет есебінен сатып алынды. Санитарлық дәрігерлер үшін нағыз қажетті сыйлық болған анық. Мемлекет басшысының жарлығымен осындай авто санитарлық көлікке қолымыз жетіп отыр. Әрине, біз өте қуаныштымыз. Мына біздің денсаулық министрлігіне көп рахмет. Осына көңіл бөліп, бүгінгі күні осы қызмет бабында осы біздің көліктер жұмыс істейді деп ойлаймыз. Санитарлық ағарту жұмысына байланысты халықты жақсарту мәселесі бойынша. Қалған 7 көлік Теміртау, Балқаш, Қарағанды облысының Әлихан Бөкейхан атындағы және басқа да ведомстволық бағынысты бөлімшелеріне берілді. Бұл біз үшін қомақты көмек, үй ошақтарына, ауруханаларға бару, уақытылы сынама алу, тамақ өнімдерінің қауіпсіздігін бақылау және тағы басқалар үшін жаңа машиналарға деген қажеттілік зор болды. Біздің қызметке көп деген міндеттер жүктелген, сондықтан біз үшін жеделдік өте маңызды. Бүгінгі таңда департаменттің балансында жаңа көліктерді қоса санағанда 24 машина бар. Бірақ олардың 8-і өз мерзімін өтеген және одан әрі пайдалануға жарамайды. Алдағы 3 жыл ішінде Қазақстан Республикасының санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитеті елдің санитарлық қызметтерінің барлық автопаркін жаңартуды жоспарлап отыр. Айнұр Шалғынбай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысы Шәріп Харисовты еске алуға арналған грек-рим күресінен турнир бастау алды. Дүбірлі дода осымен 23 рет өткізіліп отыр. Жарысқа 16 мен 17 жастағы боз кілем балуандары қатысып жатыр. Осы жолы спортшылардың саны 200-ге жетті. Владимир Тарасенко грек-рим күресімен 2 жыл айналысып келеді. Осы уақытқа дейін жеткен жетістіктері де жоқ емес. Атап айтатын болсақ, Қазақстан чемпионатында бірінші орын алған болатын. Жас спортшы аталмыш сайысқа тыңғылықты дайындықпен келген.
Мен бұл жарысқа ұзақ дайындалдым, күттім. Тек қана женіске жеткім келет. Грек-рим күресі мықты болуға үйретті. Әкем алғаш рет осы спорт түрін әкелген болатын. Мақсатым спорт шебері атағын алу. Жарысқа еліміздің түкпір-түкпірінен 16-17 жастағы жас спортшылар жиналды. Осы жылғы турнирдің ерекшелігі Қырғыз мемлекетінің балуандары да қатысып жатыр. Бұл жолы жеңіске жеткендер Қазақстан чемпионатына жолдама алады. Естеріңізге сала кетсек, былтырғы сайыста Қарағанды облысы жақсы нәтижеге қол жеткізген болатын. Осы жылыда Қарағанды үздік атанат деп сенеміз. Ертең жабылу салтанатында куә боламыз. Басты мақсат грек-рим күресінен кіл мықтыларды анықтап, келесі жылы Қазақстан чемпионатына аттандыру. Турнирде жеңіске жеткендер мен орын алғандар спорт шеберіне үміткер және грек-рим бойынша спорт шебері атағын алады. Сонымен қатар арнайы медальдар мен кубок табысталады. Дидар Халқатайқызы, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бізге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.